Таухид деген нәрсе, құрмет жамаат, үлкен бір тау секілді. Біз таудың етегіндеміз. Біз өсімге, ағашқа, бұтқа ештеңеге табынбаймыз. Біз Алланың өзіне ғана табынамыз деген. Біздің өзімізде, жүрегімізде таудың етегінде. Бірақ сахабалардың өздері таудың етегінде болғанмен, жүректері таудың үстіне кеткен. Сондықтан жүрек таудың үстіне кеткендіктен, о мына адамдардың арасында оны азғыратын, немесе оны жаңағындай орынсыз ашуландыратын тағы да басқа нәрселер әсер ете алмайды оларға. Мына жүрек бізде. Түсінікті болу үшін айтайын. Бір ғұламалар таухидты аппақ киімге ұқсатқан. Аппақ киім дейді ол. Сосын сол аппақ киіммен біз енді ла илаха иллаллах дейміз да үйден шығамыз. Сосын қалтамызға бір сия сауыт салып алайық. Мысал ретінде айтып отырмын да. Сосын шыққан кезде ашуландың ба, жаңағы ақ киімді сиямен сыз бірлет. Сосын ғайбат айттың ба, сыз. Біреуді кешіре алмай тұрсың ба, сыз. Сыз қанша сыз сызылады екен күніне. Міне біздің таухидымыздың түрі. Көрдіңіз ба? Ол сахабалар сөйлеген, ұстанған нәрсені көретін болсаңыздар, ол үлкен ана таудың үстіне шығып кеткенде адам жүрегі. Бұл нәрсені айтылып жатқан себебі Мұса алейхиссалам, тафсир кітаптарында айтылғандай, Мұса алейхиссалам Раббысынан сұрайды дейді. Раббым, маған бір зікір сөзді үйретші, өзіңді әрдайым сол сөзбен еске алатын. Сонда Аллах Тағала Раббыс айтады екен: ей Мұса, ла илаха иллаллахны айтсаш деп. Сонда Мұса айтады: Раббым, мен оны күнде айтып жүрмін ғой дейді. Сонда Раббыс айтады: ей Мұса, сен білмейді екенсің дейді. Қараңыздар. Егер таразының бір табақшасына көктерді, жерді және оның арасындағы бүкіл нәрсені салсам дейді, сосын бір табақшасына ла илаха иллаллахны салсам басып кетеді ғой деген. Сөздің салмағының өзін түсінбеген біз құрмет жамаат әлі. Біз тек оны пұттан, мүсіннен, ағаштан деген нәрсемен көрдіңіз ғой. Асылы бұл деген нәрсе. Бұл кеңірек ашылады әлі. Мына жердегі аяттардан қарасаңыздар, кеңірек ашылады. Сол ла илаха иллаллахны Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Қараңыздар. Жаңа біз айттық қой, аппақ киім секілді ғайбат айтасың. Егер сен Алланыкі болсаң, неге айтасың ғайбат? Көрдіңіз ба? Егер сен Алланыкі болсаң, жалғыз Алланыкі болсаң, неге кешіре алмай тұрсың оны? Егер сен Алланыкі болсаң, көзің ана міскінді неге көрмеді? Неге өтіп кеттің қасынан? Егер сіз Алланыкі болсаңыз, неге ұрысып жатсыз сіз? Не дәлелдегіңіз келіп отыр сен? Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағала айтады: фағлам аннаху ла илаха иллаллах. Ей пайғамбар, біл Алладан басқа тәңірдің жоқтығын. Біл дейді, білім деген нәрсе жүрегіңді билесін дейді. Сен Алланыкі ғана болу керексің. Сосын барып айтады: біл Алладан басқа тәңір жоқ екендігін. Вастағфир ли замбика, және кешірім сұра күнәңа дейді. Сен бірінші осыны біл, сосын күнәңа кешірім сұра дейді. Біз оны дұрыс білмегендіктен, біздің көпшілігіміз неге ұрысып жатқан кезде түрімізге қарасақ, біз Алланы өз жағымызға алып алғанбыз да. Уверенно ұрысасың. Көрдіңіз біздің таухидымыз қандай да? Біздің ла илаха иллаллахымыз қандай жүректе? Шошып кетеді сахабалар бұл нәрсені көрсе да, мысалы, өзіңіз ойлаңыз. Сосын мен сахабаларға еліктеймін дейсің. Сахабаларға ол бір кейбір нәрселердегі сыртқы бейнелердегі еліктеу ғой ол. Жүрек еліктеп атқан жоқ қой аралаяқ деңгейде. Жүректе қаншама кедергі бар да.